бәріне сәлем. Бүгінгі видеода мен сендерге кешкі бет күтімі жайында айтып беремін. Себебі менде мұнда, видите, вот міне прыщиктар шығып кетті. Сондықтан осы прыщиктарды кешкі күтімі жайында көп қыздар білмейтіндіктен бүгін осындай видео жасайын деп шештім. Вот. Мына макияж ол бізде Тюнингус Core марафонынан қалды, индийский, бүгін 7-ші күн. Вот. Енді осы макияжды маған жақсылап отырып жуу керек. Сосын мен сендерге қалай жалпы прыщиктар шыққанда, жалпы майлы теріге арналған кешкі бет күтімі жайында айтып беремін. Ал енді бетті жууды ең алдымен бетті сулаудан бастаймын. Сосын бүгін мен жаңа гель қолданамын. Ол гель чистая линия компаниясынан. Құрамында алоэ верасы бар. Өте жақсы ылғалдандырады, жақсы тазартады, және мына консистенциясына қарап отырсам, шынайы осы нағыз алоэның соғына ұқсайды. Сонысымен маған ұнады. Негізі линкаға көшкелі бері көптен бері қолданбадым бұны. Бірақ бірінші көрсеткенге өте жақсы. Осы гельді мен өзімнің Skin Pro аппаратыммен жақсылап отырып массаж жасап кетіремін, жуамын. Былай. Өкінішке орай гель бірден кетірмейді ол макияждың бәрін, сондықтан екінші қабат қылып тағы да бір рет жағып шығамын. Сол кезде түгел көзімдегі бүкіл макияждың бәрі кетеді. Сонда мицеллярлы суды көп қолданбаймын, траттетпеймін. Бетімді жудым, бетім әлі де су. Келесі ол ватный дискті аламыз. Сосын мицеллярный су, менде ошол тоже чистая линия, бұның бағасы 590 теңге. Құрамында розаның, яғни раушан гүлдің суы бар, майы бар. Сол майымен қазір дұрысталап отырып көзіміздің макияждың қалдықтарын жуамыз. Міне. Гелі өте жақсы тазартады 2 ретте. Негізі 2-ші рет. Міне бұлай көзімізді ашып тұрып дұрыстап тазалаймын. Маған айна керек. Айнаны жалпы астына қарап тұрып. Енді осы мицеллярлы суды қайтадан барып бір рет сумен шайып шығу керек. Әр проблемны кожаның өзіне арнайы арналған орамалы болу керек. Сол орамалмен ақырындап сүртеміз. Так, енді келесі ол бетті тоникпен тазалаймыз. Тоник бұл менікі емес, әрине бұл інімдікі. Бірақ мен өзімнің прыщиктарым шыққанда осы тоникті інімнен алып өзіме жағамын. Бұның құрамында салициловая кислота бар және экстракты граната бар. Олар өте сондай біздің терімізге күшті әсер береді. Бұны да бұл ашып. Тоник деген жалпы егер сендерде сондай проблемный прыщиктар бар кожа болса, онда тоник міндетті түрде керек, себебі тоник ол жалпы осы прыщиктардың маңайын бүкіл прыщиктің ішінде жалпы бактерия бар ғой, сол бактерия бүкіл бетке таралып кетпесін деп осы тоникті жағып қояды адамдар. Бет біраз қызарады, себебі оған енді все-таки кислота, қышқыл жұмыс істеп жатыр, сондықтан біраз беттерін қызару керек. Бірақ оны былай жағып қоямыз. Келесі тоник кеуіп жатқанша мен өзімнің кремімді жағамын. Ол Optimus Oriflame. Өте күшті, қара дақтардан күшті көмектеседі. Жалпы шаршаған кезде жалпы көзге сондай күшті балғындық әсерін сыйлайды. Кремді жаққан кезде өзімнің безымянный пальчиктарымды, саусақтарымды қолдана отырып, осындай өте массажды әрекеттермен
осындай домалақтар сызып көзіме жонтырыстала отырып жағып шығамын. Так, келесі бетіміздегі тоник сіңді біраз. Енді келесі қадам ол ылғалдандыру. Мен бетімді қазіргі кезде мына Живонши компаниясының ылғалдандырғыш лосьонымен қолданамын. Вот, міндетті түрде беттерің майлы болса да, құрғақ болса да, нормальный болса да, ненормальный болса да, міндетті түрде ылғалдандыруды ұмытпаңдар, себебі ылғалдандыру деген ол жалпы кез келген бетке қажетті зат. Мына біздің терімізге, яғни көмек береді екен ылғалдандырған кезде. Яғни біздің тері неғұрлым жақсырақ ылғалдандырылған болса, соғұрлым әдемірек болады. Сондықтан міндетті түрде беттеріңді ылғалдандырып, жақсы кремдерді қолданыңдар. Енді келесі, әрбір мына прыщыққа локально дейді. Яғни тек қана осы прыщыққа мен масло чайного дереваның майын жағамын. Бұл деген тоже прыщиктардың бактериясына қарсы өте мықты қару. Сондықтан осыны былай жағып қоямын. Осымен менің түнгі бет күтімім аяқталды. Таңертеңгісі жайлы айтатын болсам, таңертең тек қана мен осындай қосымша Pure Skin SOS Spot Gel дегенді қолданамын. Яғни оны да локально әрбір прыщыққа жағып шығамын. Сол кезде ол күні бойына тоже құрамында салициловый кислота бар, салицил қышқылы. Сол бетке осы прыщиктарды жеңуге көмектеседі. Осымен достар бітті. Менің видеом аяғына келіп жетті. Сендерге ұнады деп ойлаймын. Егер сұрақтарың болса, онда кез келген уақытта астына комментарияға жазып жіберіңдер. Немесе маған инстаграмға директ хабарлассаңдар болады. Егер сендерде осындай тоже менікі сияқты прыщик шығып қалатын болса, немесе жирная кожа, проблемная кожа болса, тоже маған хабарласыңдар. Мен сендерге жалпы күтім жайында дұрыстап консультация жасап беремін. Және арнайы кремдерді өзім қарап, таңдап бәрін жасап беремін. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңдар.